Сәлем, достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бір кәре тұратын мен Құлпынай. Бүгін мен әрине демалыс болғандықтан, демалыс күні мен жолдасыма думанды тастап, бір өзім моншаға демалуға кететін кезім өте көп. Бүгін де моншаға барайын деп жатырмын. Корей моншасына ең көп барған тәжірибесі бар қыз ретінде, егер сіз Кореяға келіп жатсаңыз, қыздар, жазылмаған заң моншаның құпиясы жайында сіздерге айтатын болам. Бірнеше құпиялары бар. Біле жүрсеңіз, моншаға келгенде ұялмайтын боласыз. Ең бірінші, сіздің ана жеріңіз жып-жылтыр болып қырынып келетін болсаңыз, онда Корей моншасына келгенде әжелер сізді жаман қыз деп ойлап қалуы әбден мүмкін. Неге бұлай айтып жатырмын? Себебі Корей моншаларында, жалпы Кореяда моншаға кіретін кезде астыңызды тазалап қырып келетін болсаңыз, онда сізді жаман қыз деп ойлайды. Егер сіз жақын арада шетелге барып бикини киіп, бассейнге барып келетін болсаңыз, онда Корей моншасына келмегеніңіз абзал деп ойлаймын. Бұндай жағдай бізде болған. Жаңағы қонақтарды алып келіп моншаға апарған кезімізде көріп, әжептер, енді қонақтар кәрше түсінбейді ғой. Олар өздері күліп жүр, ана мен түсініп тұрмын, нервім мына жерге шейін келіп қалған ғой. Сондай өздері жаман қыз бір нәрсе суға кіріп вирус жұқтырады деген сияқты әжептер әңгіме айтып тастайды. Екіншісі, әрине Қазақстанның моншаларында да іш киімсіз кіреді. Мен оны білемін. Бірақ Қазақстан моншаларында жаңағыдай сүлгіні жауып, ұзын сүлгіні жауып кіреді ғой. Ал бұл жақта сүлгі былай тұрсын, іш киімсіз де кіресіз. Іш киіммен мүлде моншаға кіруге болмайды. Бұны міндетті түрде біле жүріңіздер деп айтқым келеді. Үшінші, әрине біздің елде де дәл сондай, моншаға кірген кезде суға түспей жатып, бассейнге түспей жатып, немесе парилкаға кірмей жатып, толығымен жуынып аласыз. Міндетті түрде. Төртінші, парилкаға кірген кезде шашыңызды буып, міндетті түрде сүлгімен орап алыңыз. Өйткені менде ондай өзім жағдайымда болған. Алғаш келген кезде мен парилкаға кірген кезде ешқандай басымды бумай-ақ кіре салдым да. Сөйткенім әжелер, сенің шашыңның иісін біз иіскейміз ба? Түсінбей қаласың ғой, не деп жатыр мыналар деген сияқты. И екеу әңгіме айтып жатыр да, мына қыздың шашының иісін біз иіскейміз ба? Басына сүлгі орап алса қайтеді. Сол кезде есім жиып жан-жаныма қарасам, парилканың ішіндегі адамдардың бәрі бастарына сүлгі орап отыр екен. Содан кейін мен білдім, парилкаға кірген кезде міндетті түрде сіз қаласаңыз да, қаламасаңыз да шашыңызға сүлгіні орап отырасыз. Өйткені ана ыстық бардан шашыңыздан шыққан иісті біз иіскейміз ба деп жынданады екен апалар. Түсінбей қалғасың ғой бірінші кезде. Одан кейін әрине біріншіден тазалық үшін, біріншіден өзіңіз үшін, тазалық үшін және де міндетті түрде парилкаға кіргенде болсын бір жерде отырған кезде астыңызға мынандай нәрсені төсеп отырыңыз. Мынаны мен сол жерден сатып алғанмын. Сол жерде сатады өзі. Сол жерден сатып алғанмын. Бұны алма, егер мынандайыңыз болмаса астыңызға төсеп отыратын, онда кәдімгі мына сүлгіні, сол жерден сүлгіні тағы біреу беріңізші деп сүлгіні астыңызға төсеп отырыңыз. Өйткені қанша адам отырады, қанша не қылады, сондықтан өзіңіздің сақтануыңыз үшін осылар 5 гомба тұрады. Мен соның ішінен сатып алғанмын, төсеп отырасыз. Міндетті түрде төсемей отырсаңыз, астыңа бір нәрсе төсесең деп апалар бір сөйлеп алады негізінде. Келесі, енді дәл осы парилкада отырдыңыз, демалдыңыз, рахаттаныңыз кетесіз ғой. Бұны бірақ ешкім айтпайды. Но апалардың ең жек көретіні, тұрып кетіп қалған екен есікті ашып шығып кетсеңіз, артын тазаламай кеттіріп, артыңыздан әңгіме айтады. Міндетті түрде өзіңіз орныңыздан тұрып кеткеннен кейін қайтадан кіріп отырған жеріңізді су шашып жуып кетіңіз. Ол мәдениеттің белгісі деп айтады екен кәрістерге. Мен басында білмейтін едім, кейін аптасына бір рет міндетті түрде баратындықтан қарап отырсам, орнынан тұрғаннан кейін астын жуып кетеді. Ол бір мәдсізнан төсеп отырсаңыз жуып кетіңіз деп айтады. Кейбір апалар айтады, астыңды жуып кет деп, ал кейбіреулер айтпайды, но сыртыңыздан әңгіме айтып отырады. Сондықтан сыртыңнан әңгіме айтпасыншы десеңіз, онда артыңызды жуып кеткеніңіз жақсы. Одан кейін әрине ең қызығын айтқан жоқпын ғой. Ең бірінші сіз кірдіңіз ғой моншаға, кіре салып есікті ашқан кезде бірінші не істейсіз? Анау отыратын орынды табасыз. Отыратын орынды тапқан кезде қарайсыз, үстелдер, тазиктер жаңа сол жерде тұрған болса, ол орын сіздікі емес. Уже ол жерде адам бар деген сөз. Ол ада, егер де сіз орынды алып, мынау менің орным, мынаған ешкім отырмасын дейтін болсаңыз, мынандай үйден алып келген заттарыңызды сол жерге апарып қойып қойсаңыз, демек ол сіздің орныңыз. Басқа адам мына жерге келіп отырмайды. Яғни сіз орын алып аласыз. Және де тағы да мен бір байқағаным, кәріс апайлар, үлкен әжелер, апалар, аналар айына емес аптасына бір рет
моншадағы жиналыс деген нәрсені жасайды екен, бәрі бір-бірін таниды ғой, түгел таниды. Отырып алып әңгіменің түр-түрін айтады. Негізі мен моншаға демалуға барам ғой. Сол кезде тыңдап отырып, бүкіл мен тұратын аудандағы бүкіл өсекті, бүкіл әңгімені естіп отырасың ана жерде. Өткен бір-бірімен таниды, әңгімелесіп, ананта жамандап, мынанта жақсылап, бүкіл ана асхана қандай, мына жерде жаңада новый не ашылды, бәрін моншаға барсаңыз, бір районның өсегін естисіз, бұл жаңалығын естисіз. Соншалықты әйел кісілер бір жиналса отырып әңгімені айтады тоқтамай. Кәріс тілін үйренгіңіз келсе моншаға барыңыз деп айтамын ғой кейде мен күліп, өйткені күнделікті өмірде қолданатын кәріс тілдерінің бәрі сол моншада көбірек айтылады. Әрине, бір өзіңіз моншаға баратын болсаңыз, біздің Қазақстанда да елде де бар, пилинг бар ғой, толығымен езіп беретін. Бұл жерде арнайы өздерінің мамандары жұмыс жасайды, басыңыздан аяғыңыз тіпті саусақтарыңызға шейін барлығын езіп береді, өз ақысын алғанмен массажға дейін толық жасап береді. Сіз моншаға тек қана жуынуға ғана емес, демалуға келсеңіз де болады. Мына заттардың барлығын үйден көтеріп келсеңіз де болады. Немесе көтеріп келмейтін болсаңыз, ішінде барлығын сатады. Моншаға кірген кезде киім, іш киім, моншаға қажетті заттар, тіпті массаждың заттары, маскілер, шампундар, бүкіл түгелін табасыз ана жерден. Егер де ақшаңыз бар болатын болса, мен сияқты мынандай розовый сумканы көтермей-ақ, сіз толығымен сол жерден сатып алып барып моншаға жуына аласыз. Бастысы айтқым келетіні бүгінгі бейнежазбада, сіздер біліп жүретін Корей моншасына келіп жатсаңыздар, міндетті түрде осы бір жазылмаған, айтылмаған ережелерді білетін болсаңыздар, келген кезде ұятқа қалмайсыздар деп ойлаймын. Неге бүгін осы тақырыпты айтып жатырмын? Себебі бүгін суббота, демалыс күні болғандықтан мен әр демалыс күні думанды жолдасыма тастап, думанды жолдасым қарайды, 3-4 сағаттан көп қарайды, мен барып моншаға барып демаламын. Өйт, менің демалысым моншада. Себебі үйде отырсам телефон қарап қоя беремін. Телефон қараймын, жауап беремін, басқа қылам, ойымның бәрі. Менің денем демалғанмен миым демалмайды. Сондықтан миым демалсын деп моншаға барып, моншаға телефон қарамаймыз ғой. Сол жерде отырып, ой-бой, құлтынай неше түрлі нәрсе армандап кетеміз ғой. Біз менен бақытты адам жоқ болып моншада армандап отырып, 3-4 сағатының қалай өткенін байқамай қаламын. Ал енді бүгін ақыр кетіп бара жатыр екенбіз ғой. Моншаға барған кезде менің моншаға баратын сөмкемнің ішінде не бар? Сіздерге көрсететін болсам, суымды сәл әрі қойып қояйын. Ең бірінші, жаңағы мен айтқан, міндетті түрде өзімен бірге алып жүретін астыма төсейтін осы бір төсенішім бар. Егер де сіздер моншаға келген кезде сіздерге сүлгі береді, полотенце береді де, бірақ мына төсенішіңіз жоқ болатын болса, мына сүлгіден тағы да біреу беріңізші деп айтсаңыз болады. Сөйтіп астыңызға төсеп отырсаңыз болады. Мен ана жақтан да аламын, бірақ өзіммен де алып жүремін өзімнің сүлгімді міндетті түрде. Және де жолдасым күледі ғой, кішкентай қызсың ба, не розовый алып алғансың деп. Білмеймін, почему-то не үшін сол кезде розовый алғанымды, розовый алыппын ғой. Бұның ішінде мен апта сайын моншаға барғанда қажет нәрселер жүреді. Ең бірінші суларын осыған сап қоямын, кейін үйге кептіремін ғой үнемі. Машалкім, мен өзім де езінем, бірақ айына бір рет жаңа апайларға барып ездіріп аламын. Өйткені бәрібір маман езгендей болмайды, шын айтам сіздерге. Содан кейін әрине, мен парилкаға кірген кезде бетімді, денемді, барлығын массаж жасап отыратын, ішім пысқанда, ешкіммен сөйлесе алмаймын, ешкімді танымаймын ғой, өзім массаж жасап, бүкіл ісіктер, отектердің бәрін қайтарып отыратын менің ісік қайтарғышым. Келесі, әрине бет жуатын пенкам, зубная паста щеткаларым бірге жүреді. Одан бөлек, мына сөмкені шын қарасаңыз, бұл сөмкенің ішінде түрлі маскілер, шашқа қажет шампундар, анау косметикалық кезде одноразовый береді ғой. Наларға үйден шампундар салып алғанмын өзім. Шашқа жағатын эссенция, шампунь бар ғой, осындайлардың барлығын мына ыдысқа салып аламын да, үйден сөйтіп алып барамын. Үлкенін көтеріп жүргім келмейді, ауыр болатындықтан. Және де әрине өзімнің пробный наборларым, барлық бетіме жағатын бет күтімдерімді салып аламын түгелімен. Зубная паста щеткаларымды салып аламын. И шашыма эссенс. Ең соңында шығатын кезде эссенстерім бар. Толық өзі салып аламын, немесе кейде косметика берген кезде осындай одноразовый крем, лосьон, шаш жағатындар, осылардың бәрін салып алып, осылай алып жағып жүремін. Міне, ең басында сөмкеме ең керектілер осылар. Және тағы да бір массажерім бар. Мынау көзінің айналасында отектарды кетіретін массажер болса, мынау бетім мен денемнің массажері. Осы екеуі болса болды, маған еш нәрсе керек емес. Массаж жасап отырамын моншаның ішінде, өйткені ешкіммен сөйлеспеймін деп. Басқа бір особый нәрсе жоқ. Бір қызға айтайын ба, кофемді салып аласың. Оның ішінде ыстық су болса кейде кофе ішемін деп. Оның ішінде айтпақшы, су, кофе, шай, сүт, бүкіл сіз ішетін жаңағы кола басқалардың барлығы ішін сатады. Ақшаңыз болса сатып алсаңыз да болады. Ал мен үйден арнайы термос алып барамын да, сол термосқа кофе құйдырып аламын, немесе үйден құйып алып кетемін да, ыстық парилканың ішінде қазақпыз ғой, ыстық шай ішіп отырамыз.
Осыларды алып алып, қазір моншаға кететін боламын. А, айтпақшы, менің бейнежазамды қазір ер жігіттер көріп отырған болсаңыздар, онда сіздер уайымдамаңыздар. Сіздер тек қана өздеріңіз кете берсеңіздер болады. Өйткені Думан мен жолдасым моншаға барғанда өздері кетеді, бейімнан бәрі көтерсем, олар өздері барады. Өйткені оның ішінде сүлгі де бар, сабын да бар. Ер балаларға сабыннан басқа ешнәрсе керек емес қой, дейді, ешнәрсе алмайсыз ба десек, өздеріңіз бара берсеңіздер болады. Ал қыздар, мынаның барлығын толық көтеріп алыңыздар, ақшаңыз болса ішінде толығымен сатылады. Ал енді, мен енді дінге байланысты, басқаға байланысты, мен шешініп кіре алмаймын, мен көпшілік ортаға бара алмаймын дейтін болсаңыздар, бармасаңыздар да болады ғой, бірақ Кореяға келген кезде, әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа дейді ғой, келген кезде корей моншаларын көріп кетсеңіздер де, бір ерекше бір сезім, ерекше бір естелік қалады деп ойлаймын. Корей моншасына барған кезде, еш жерде жазылмаған, еш жерде айтылмаған осындай бір құпияларды біле жүрсеңіздер, сіздер кәріс апайлардан ұрыс естімейсіздер деген ойдамын. Бейнежазбаның соңына дейін көргендеріңізге көп рахмет. Құлпынай моншаға кетті. Сау болыңыздар.